Қымбатты телекөрермен, армысыздар, оңтүстік арнасының эфирінде қала уақыты хабары. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Шымкент қаласының санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің эпидемиологиялық қадағалау бөлімінің басшысы Забира Есенғараева. Қош келдіңіз студиямызға. Енді Забира ханым, коронавирус індетінің қаупі сейілмей тұрғаны белгілі, күн сайын жаңа жағдайлар анықталып тіркелуде. Осыған байланысты қазір Шымкент қаласындағы эпидемиологиялық ахуал қандай? Яғни бүгінгі күні эпидемиологиялық ахуал осы неге матрицаға байланысты қызыл аймақта тұрмыз уже. Қанша уақыттан бері жыл басынан бастап кеше күнге шейін 26657 жағдай тіркелген, оның 560-ы кеше тіркелді, 560-тың 452-сі симптомды болса, 108-і бессимптомный жағдай тіркелген. Яғни күннен күнге осы эпидемиологиялық жағдайдың асқынуы күннен күнге әлі жалғасуда, әлі қызыл аймақта тұрмыз. Бұл енді эпидемиологиялық жағдайдың бұлай асқынып кетуіне бірден бір себеп болған эпид-процеске қазіргі жүріп атқан мына инфекциядан үнділік дельта штамның эпид-процеске кіруі, яғни араласуы болып отыр. Енді Забира ханым, қаламызда ковидке қарсы вакцинациялық жұмыстар қандай? Екпе егу жұмыстары қалай өрбуде? Осы біздің Шымкент қаласында бастапқы медико-санитарлық көмек көрсету ұйымдары дейді ғой, яғни емханалар мен мемлекеттік осын жеке медицина ұйымдарының бұрынғы егу пункттерінің базасында 74 егу пункті ұйымдастырылған. Міне қала бойынша, міне сол 74 егу пунктінде вакцинация жүріп жатыр. Енді кешегі күнді қосалғанда қала бойынша 536 мың тұрғын жоспарланса осы вакцинаға, соның 399053 адамы вакцинацияның бірінші компонентімен қамтылды. Ол 74,5%-ді құрайды, яғни планды 74,5%-ға орындап отыр. Екінші компонентпен осы бірінші компонентті алған адамдардың екінші компонентпен 325539-ы егілген. Бұл жоспардың 67%-ын құрап отыр. Яғни 67%-ын құрап отыр. Енді Шымкент қаласы өзге өңірлермен екпе егумен салыстырғанда алдыңғы қатарда келе жатқандығы белгілі. Енді Забира ханым, індетті жеңудің бірден бір жолы вакцинациялау ма? Иә. Ол осы пандемияны жеңу үшінде, осы инфекцияны тоқтату үшінде ең бастысы ұжымдық иммунитет болу, вакцинация жаппай салу болып отыр. Себебі егер де вакцинация салынбаса, андай вирусты қабылдайтын организм көп болып тұрса, вирус өзінің өмір сүруін тоқтатпайды, сосын вирус өзінің өмір сүруін тоқтатпағанмен қатар мутацияға ұшырай береді. Яғни білеміз біз, любой тірі организм мутацияланып отырады, я? Например, шашында өзгертеді, көзінің цветін өзгертеді, немесе я, түрлі жандықтер сыртқы қабатын, например, терісін өзгертіп жатады ғой, міне сол сияқты вирус та өзін мутацияға ұшырап отырады. Ал енді вирус мутацияға ұшыраған кезде, былай айтуға болады, әрине бұны тармақшаның ішінде удачны дейді ғой, яғни сәтті шығуы да мүмкін. Вирус үшін, әрине ол адамзат үшін емес, вирус үшін сәтті шығуы мүмкін. Сол кезде ол вирус үшін сәтті шықса, яғни вирус одан сайын қауіптірек, одан сайын жаңағыдай тез тарағыш, сол вирусты қабылдап, яғни ауырып жұқтырған адамда ол өте ауыр түрде өтеді. Міне сол түрі қазіргі кезде эпид процесте сол түрі жүріп жатыр, яғни вирустың дельта индийский штамы. Енді ұжымдық иммунитет деген не, соған толықтырып өтсеңіз? Яғни ұжымдық иммунитет дегеніміз, например, осы бір жерде 100 адам болса, соның кемінде біздер айтамыз, 90-95% вакцинацияланған болу керек деп. Сол кезде әрине ең жақсы көрсеткіш ол 95% ахват. 100 адамның 95% вакцина алған болса, қалған 5 адам ауыратты, 95 адам ауырмай, қабылдамай сауғалады деген сөз. Міне осы ұжымдық иммунитет дегеніміз осы. Ал енді біз мына қазіргі мына коронавирус COVID-19-ға айтып жатқанда, ең аз дегенде 60-70 халықтың
пайызы вакцинациялану тиесет. Әрине, енді Забира ханым 34-35 қаулы шықты вакцинаға байланысты. Қандай өзгерістер мен толықтырулар енгізілді? Осыған тоқталып өтсеңіз. Бұл 34-ші қаулы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 31-ші шілдеде шықты. Себебі біз мына қазір осы уақытқа шейін отандық Казвак дейді ғой, яғни біздің өзіміздің отандық вакцинаның 0,5 миллилитрлігін қолданып келдік. Яғни флаконда 0,5 миллилитр ол бір дозалық болып шықты. Ал енді қазіргі мына неге байланысты, яғни көбірек вакцина шығу керек, көбірек халықты қамтып үлгеруіміз керек, не соған байланысты. Енді ол вакциналар 1,5 миллилитрлік, 2,5 миллилитрлік, сосын 3 миллилитрлікке шейін шығып отыр. Яғни бір флаконда сонша не. Яғни ол 1,5 миллилитрлік дегеніміз 2 доза, 2,5 миллилитрлік дегеніміз жаңағы 3 доза, 5 дозалық болып шығып отыр. Міне соған байланысты медицина қызметкерлеріне ол 2 дозалық, 3 дозалық, 5 дозалықты қалай қолдану керек, сол туралы жазылған 34-ші қаулы. Яғни бұрын бір дозаны ашамыз да бір кісіге салып, вакцина алған кісі кете беретін. А енді мына 2, 3, 4, 5 дозалық қосылғандықтан алдында естеріңізде шығар, спутник вакцинасы да сондай болып келген, 5 дозалық болып келген еді. Сол 5 дозалық вакцинаны ашқаннан кейін сразу ол сол уақытта қолдану керек. Яғни ұзақ сақтауға ол келмейді. Сол уақытта ашқан момент қолдану керек. Міне соған байланысты 5 кісі жиналғанша күтіп отыратын. Енді мына қазіргі Казвакта да солай болып тұр. 2 дозалық болса 2 кісі келу керек. 3 дозалық болса қолданыста 3 дозалық, сосын 3 кісі келу керек. 5 дозалық болса тағы да спутник сияқты 5 адам келіп күтіп отыру керек. Сол кезде бірінен кейін бірі осы ашылған флакомен салады. Яғни бұл кезде уже ашылған флаконды төгіп тастамайсыз, 1-2 дозасын қолданып қалған, яғни бәрін қолданысқа жіберіледі деген сөз, яғни тиімді қолдану үшін. Міне осы қаулы соған арналған. Ал енді 35-ші қаулы ол кеше 12-ші тамызда шықты. Бұл жерде енді осы уақытқа шейін біз Синофарм несінің өндірісінің Коронавак деген вакцинасын қолданғанбыз, енді бұл жолы Верацел дейді, COVID-19-ға қарсы келесі вакцинасын қолданайын деп отырмыз. Бұл тоже инактивирленген вакцина. Айтып кетейін, біз осы уақытта шейін, яғни Шымкент қаласында да бүкіл Қазақстан Республикасы бойынша Хаят вакцинасын қолдандық, инактивирленген. Одан кейін өзіміздің отандық вакцинаны қолданып отырмыз, Казвакты, сосын Коронавак вакцинасын қолдандық. Бұл да сол Синофармның несі. Ал енді қазіргі келетін тоже сол Синофарм өндірушінікі, тоже сондай инактивирленген вакцина. Плюс 2, плюс 8 градуста салынған, міне осы 35-ші қаулы да осы туралы жазылады. Яғни, кімге салынуға болады, кімге салуға болмайды. Яғни, Синофарм вакцинасын, жаңағы Верацел Синофармның осы соңғы келетін вакцинасында 18 жасқа шейін қолданбаймыз, сосын жүкті әйелдермен емізулі аналарға қолданбаймыз, және острый период дейді ғой, яғни организм жіті инфекциямен немесе басқа да түрлі симптоматикалық аурулармен ауырып тұрса, солының асқынуы болып тұрған кезде салмаймыз. Сосын өзінің арнайы инструкциясында жазылған, например, өте прогрессирующий дейді ғой, жағыны қозу үстіндегі ауыр, андай, созылмалы аурулар бар ауруларға, олардыға андай настороженность, яғни өте ұқыпты және демен қолдану керек медицина қызметкерлері. Яғни оны жаппай салғанда осы созылмалы аурулары бар, ол созылмалы аурулары прогрессировать етіп атқан ауруларға өте мұқият түрде белгілейді, тағайындайды, назначение береді. Міне сол туралы жазылған 35-ші қаулыда. Бұнда да сол 0,5 миллилитрден бұлшық етке салады қолдың. Енді Забира ханым, қоғамда әлде вакцина туралы түсінік бұлыңғыр, халық вакцина туралы небір жағымсыз ой-пікірге сеніп алған. Әлеуметтік желілерде халыққа ұсынылып отырған вакцинадан адам өміріне келер қауіп пен залал туралы ақпараттар желіде есуде. Коронавирусқа қарсы екпе қауіпсіз бе? Әрине, біздің қазір қолданыстағы осы уақытқа шейін 4 вакцина болды. Олардың бәрі де енді келетін ертең 5-ші вакцинамызда өте тиімді және қауіпсіз деп айтылады. Себебі оның бәрі барлық тексеруден, сертификаттаудан өткесін бәрі қолданысқа беріліп жатыр. Олардың бәрі қауіпсіз. Енді осы
399 мың халық ектік деп отырмыз ғой, вакцина алды деп. Міне соның ішінде жаңағыдай поствакцинальный, яғни вакцинациядан кейінгі асқынудың ауыр түрімен тіркелген жоқ. Яғни болды вакцинациядан кейінгі жаңағыдай, ол өзінің күтетін реакциялары. Яғни 38-ге шейін температураның көтерілуі, 37-38-ның ішінде температураның бір-екі күн тұруы, адамдардың қалтырауы, жаңағы денесінің ауырсынуы, ламата по всему телу дейді ғой, яғни бүкіл әлсіздік, одан бастарының ауруы, немесе салған қолының ауруы, міне осылардың бәрі тіркелді. Ол болады, ол күтілетін жағдай. Яғни организмге иммунитет қалыптасып жатыр деген сөз. Ал енді қазір күніне білесіздер, қанша адам қайтыс болып жатады, иә, реанимацияда. Міне солардың бәрі вакцина алмағандар қайтыс болып жатыр. Иә, вакцина алғандар да ауырып жатыр, бірақ олардың арасында жеңіл түрде өтіп жатыр. Яғни олардың көбісі үйінде, яғни үй карантинінде қалып жатыр, амбулаториялық андай емдеу алып жатыр, ал реанимациядағы ИВЛ аппаратындағының бәрі олар вакцина алмағандар, былай айтатын болсақ. Тек жаңағыдай неге түседі ауруханаға вакцина алғандар, бірақ олардың жаңағы жасы 60-тан асқандар, 65-тен асқандар, и сосын түрлі қосымша өзінің жаңағыдай созылмалы аурулары бар адамдар түсіп жатыр. Иә, оларға өте сақтық керек, өте не керек, міне сол үшін де оларды бірінші кезекте стационарға жатқызып жатыр, вакцина алса да, себебі оның түрлі қосымша аурулары болғандығы үшін. Ал енді түрлі вакцина туралы дәлелденбеген негізсіз ақпараттарға сеніп жүргендерге айтарым, уақыт бекерге өткізіп, өзінің жас балаларын, қарт ата-анасын сақтамау деген сөз, олардың денсаулығын ойламау деген сөз, олардың ертеңгі күніне, олардың денсаулығына андай жүрді бардым немқұрайды қарау деген сөз еді. Сол жаңағы стационарға түсіп жатқан аурулардың көбісі иә вакцина алмаған, вакцинация туралы неше түрлі дәлелсіз ақпараттарға сеніп уақыт өткізіп алғанын айтады. Оны инфекционистер күнде естіп жатыр. Енді екпе салдырғаннан соң қандай күтім жасау қажет? Енді бірінші кезекте екпе салдырғаннан кейін біздер айтамыз, тоңып қалмаңыз, яғни суықтап қалмаңыз дейміз. Себебі ол өзі де температура береді, ол өзі суықтап қалса міне бір-біріне плюс болып кетеді, яғни қосылып. Одан кейін қазір осы барлығы тек ересектер арасында алып салып жатырмыз ғой вакцинаны, 18 жастан жоғары ешқандай ары қарай не жоқ, шектеу жоқ, 100 жасқа шейін деп. 80-дегі де өткенде көріп жатсыздар, 90-дағы, 92-дегі қарияларды алып жатыр. Міне сол айтарым, ересек кісілерге ең бірінші кезекте арақ ішіп қоюға болмайды, яғни спиртной қабылдауға болмайды. Одан кейін тоңуға болмайды, мүмкіндігі болса суға шомылуды да шектеу керек 2-3 күн, себебі инъекция салған орынға инфекция түспеу керек. Яғни суықтамау керек, сосын перегревание дейді ғой, яғни қатты қызып та кетпеу керек. Қатты қызып кетсе де болмайды. Міне сөйтіп общий реакция мен местный реакция болады, яғни жалпы реакция и уақытын, енді местный реакция дегеніміз жергілікті реакция ғой, өзінің салған жерде қолының ауырсынуы, қызаруы, міне солардың бәріне шыдап бір-екі күндікті ешқандай тек парацетамол немесе ибупрофен ғана қолданып, ешқандай басқа ем-дом қабылдамай-ақ өтіп кететін жағдай. Жағымсыз әсер болғанда не істеу қажет? Жоқ, сол жағымсыз әсері болғанда жаңағыдай 37-38 температура болса парацетамол ішеді и ибупрофен ішеді. Оны міндетті түрде вакцина салғанға шейін дәрігер көріп отқанда айтады. Сосын вакцина салғаннан кейін 30 минут жаңағыдай медицина ұйымының қасында отырады ғой, яғни егу пунктінің ішінде келесі бөлмеде, сол кезде дәрігер медицина қызметкерлері де ескертіп айтады. А егер де ол 38-ден көтеріліп бара жатса, яғни жергілікті емханаға хабарласу керек. Енді қазіргі екпені салдыру бойынша қандай жұмыстар жүргізілуде? Енді қазіргі екпені салдыру бойынша бірінші кезекте осы бұқаралық ақпарат құралдарын көбірек неғып жатырмыз, арқа сүйеп жатырмыз, пресс-конференция, брифинг өткізіп, осындай түрлі сұхбаттар беріп,
одан кейін сол сіздердің жаңағы қызметкерлеріңіздің көмегі бізде әр емханаға барып вакцинация енді ондағы иммунолог дәрігерлер дейміз ғой, немесе осы иммунизацияға жауапты дәрігерлермен сұхбаттасып жатыр, солармен сөйлесіп жатыр. Яғни вакцинаның қажет екенін, вакцинасыз біз бұл пандемияны тоқтата алмайтынымызды ең бірінші кезекте ол вакцинация екенін айтып жатыр. Міне сол бұқаралық ақпарат құралдары арқылы және басқа да түрлі инстаграмдар арқылы, одан кейін сіз емханаға барып көрсеңіздер, барлық роликтер жүріп жатады. Яғни вакцинаның қаншалықты қауіпсіз екенін, қаншалықты керек екенін барлық емханаларға видео роликтер қойып қойған. Яғни соған емханаларға жаңағыдай медицина ұйымдарына барған барушылардың бәрі сол видео роликтерді де көрсін. Яғни шын таза, яғни дәлелденген, ғылыми дәлелденген ақпарат алу үшін. Енді Забира ханым, қазір қаламызда қанша егу бекеттері жұмыс жасауда? Олардың уақытына тоқталып өтсеңіз. Енді егу бекеттерінің бәрі таңертеңгі 9-дан бастап жұмыс істейді. Кешкі 8-ге шейін субота, воскресенье, яғни демалыс күндері де медицина қызметкерлері тынымсыз еңбек етіп жатыр. Демалыс күндері де жасап жатыр. Онда бүгінгі күні осы Шымкент қаласы бойынша 74 егу пунктінде жүріп жатыр. Онда осы 46 мұздатқыш алып алған, себебі білесіздер, Гамковид спутник вакцинасы минус 18 градустан төмен градуста сақталынады, яғни минус 18-19-20 градустарда. Міне сол үшін 46 бүкіл қала бойынша 46 морозильник алынған, мұздатқыш алынған сол нені температураны сақтау үшін. Одан басқа тағы да 4 мұздатқыш. Неге сыйлыққа берді, оны да естіңіздер. Спонсорлар денсаулық сақтау басқармасына бүкіл қалалық қоймаға қою үшін сөйтіп, енді одан басқа тағы да 60 активті термоконтейнер қолданады. Яғни 60 активті термоконтейнер деген, бұрын біздерде осы профилактикалық екпелер жасағанбыз ғой, осы уақытта сенде әлде жасап жатырмыз, жоспарлы және эпид көрсеткіш бойынша оларға термоконтейнер қолданатын. Бірақ ол термоконтейнер плюс 2, плюс 8-дік ғана ұстап тұратын. Жаңа айтып отырдым ғой, инактивирленген вакцина деп, міне осыған арналған. Ал енді осы спутник Гамковид вакцинаның өндіріске енуіне байланысты, осыны қолдануына байланысты, яғни 46 морозильник мұздатқыш, сосын 60 активті термоконтейнер алды. Яғни 60 активті термоконтейнер дегеніміз, ол өзінің жанына морозильник орнатылған кәдімгідей алып жүретін термоконтейнер. Яғни оны олар выезд жасайды ғой, қоймадан неге вакцина тасиды, егу пунктіне вакцина тасиды жаңағы сол кезде, сосын егу пунктінен выездной бригадалар, яғни жылжымалы көшпелі егу бригадалары шыққанда, өздеріңіз білесіздер, мына базарларға да шықты, сосын авторынок дейді жаңағы автобазарларға да шықты, барлық сауда бекеттеріне де барды, сауда ұйымдарына, үйлерге де барды. Сосын жаңағыдай инвалид, жүре алмайтын мүгедек кісілерге үйлеріне де барды, сөйлесіп олардың шақыруы бойынша. Немесе тағы да егер емханаға хабарласып отырса, осындай маған үйге кеп салыңызшы, мен емханаға барып инфекция жұқтырғым келмейді десе, міне ол кезде мобильді жылжымалы егу бригадалар үйге де барып салды. Міне сөйтіп, где-то 15 мыңнан аса халық сондай үйде де алды. Себебі ол жерде тек мобильді бригада вакцина ғана апарып қоймайды, противошоковый дейді ғой, яғни шоққа қарсы дәрі-дәрмектерін де өздерімен бірге тасып жүреді. Міне осында термоконтейнерлердің көмегі арқасында жасалынып жатты осы шараның бәрі. Қазіргі уақытта қазақстандықтар қандай вакцинация алады? Енді именно біздің қазір Шымкент қаласында Хаят вакс таусылып қалған, себебі ол бір рет қана поставка болды, бір рет қана жеткізілді. Бүгінгі күнде барлық емханаларда спутник Гамковид вакцинасы бар, бірінші екінші компоненті де бар. Сосын Казвак айтып отырым жаңадан келді, осыдан 1-2 күн бұрын 6000 дозасы келді, 3000 дозасы бірінші компонентке, 3000 дозасы екінші күн. Яғни барлық егу пункттерінде Казвак бар. Енді денсаулық сақтау басқармасы шарт жасасып жатыр жаңа Верацел Синофармның келесі вакцинасына, ол 42 айының басында күтілуде.
Ал екінші компоненттен пока барлығы бар. Яғни Казвак та бар, Коронавак та бар, Хаятвакс та бар, сосын спутник те бар. Себебі ол өзінің екіншісін алатын, компонентті алатын тұрғынды күтіп тұр. Еді, Забира ханым, бірақ екпе алғандар арасында да вируспен ауырып жатқандар кездесуде, себебі ме де? Енді екпе алғандар арасында да вируспен жұқтырып, не кездесіп жатыр, тіркеліп жатыр, қазір ол 2000-нан асып кетті, себебі бұл жерде вирус мутацияға ұшырап отыр. Енді бұл вакцина бұрынғы ухандық вирусқа арналып салса, қазір енді эпидпроцестер жаңағын айтып өттім ғой, дельта штам, индиялық дельта штам жүр. Міне бірақ осыған байланысты индийский дельта штам қалай эпидпроцеске кірді, солай ауру вакцина алғандар арасында да көбейіп кетті. Бұрын оған шейін өте аз болатын, а енді қазір осы индийский штамға байланысты көбейді. Бұл вирустың мутацияланғанына. Бірақ сол вирустың жаңағы екпе алғандар арасында да өте жеңіл түрде өтіп жатыр. Және олардың үй жағдайында қалып жатқаны сол. Қазіргі халықтың вакцинаға деген көзқарасы қандай? Енді мен ойлаймын, уже мына осы шілде айында аурушаңдық резко көбейіп кетті ғой, өте жоғарғы деңгейде. Сосын сол әліміне тамыз айында да жалғасып келе жатыр. Халық енді түсініп атыр ғой деп ойлаймын, что вакцинасыз біз құтыла алмайтынымызды, вакцинасыз біз еш бұл тығырықтан шыға алмайтынымызды. Күнделікті жаңағыдай тек кешегі демалыс күндері ғана 900 и 1500 арасында алды. Воскресенье, яғни жексенбі күні 1000-ға жуық адам алса, сенбі күні 1500-ға жуық халық вакцинацияланды. А так былай жұмыс күндері 2500-ға шейін вакцинация алып жатыр күндігіне Шымкент қаласы бойынша. Енді вакцинацияның көмегінің бар екенін мен ойлайым, уже көріп отқан шығар, себебі коллективте де, ұжымда да, немесе үйде де вакцинацияланған адам ауырса да, жеңіл түрде өтіп атырда, ал кім вакцинация алынбаны, олардың өте ауыр түрде өтіп атыр. Олар реанимациядан бірақ шығып жатыр, олар инфекционный больницадан бірақ шығып жатыр. Міне соған байланысты енді көзқарасы түбегейлі өзгерді деп ойлайым. Содан кейін ертең 1 сентябрьге байланысты тағы да барлығы екінші компонентін алу керек. Не ол туралы да. Екпе қандай адамдарға салынбайды? Енді екпе сол бірінші кезекте осы неге байланысты, 28-ші қаулыға байланысты, 18 жасқа шейін салмаймыз, яғни 18 жастан жоғарыларға ғана саламыз. Сосын жүкті әйелдерге салмаймыз, емізулі жасаналарға салмаймыз, сосын түрлі жаңағыдай острый периодта тұрса, яғни ауырып, например, коронавируспен острый периодында ауырып тұр, міне оған салынбайды. Немесе түрлі басқа да, түрлі инфекциялар бар ғой, міне солармен ауырып тұрса, сосын соматикалық ауырып тұрса, оларға салынбайды. Яғни, ал енді сосын созылмалы аурулары барлардың, яғни прогрессирующий дейді ғой, яғни қозып тұрса созылмалы аурулары, оларға салынбайды. Ал созылмалы аурулар ремиссияда болса, яғни тыныш күйде тұрса, созылмалы аурулар қозбай, мен сол кезде салынады. Сосын әр вакцинаның өзіне, әр инструкциясында тағы да дополнительно жазылған, қосымша жазылған. Сондықтан да бізде медицина қызметкерлері әр вакцинаны саларда спутник аласыз ба, немесе Казвак аласыз ба деп сұрайды да, соның инструкциясына қарап, нұсқауына қарап өзі дәрігердің рұқсат беруімен алады. Енді Забира ханым, Шымкент қаласының тұрғындары қаншалықты денсаулығына дұрыс көңіл бөледі? Эпидемиолог маман ретінде қандай кеңес бересіз? Енді бірінші кезекте айтар едім, вакцинация салдыру керек. Осы уақытқа шейін маған көбінесе былай звонтетіп жатады, дәрігер иммунологтар біріншісін алды да кетіп қалды, немесе біріншісін алғасын сол 1-2 күндік ауырғанын сылтауратып алмай қойды екіншісін. Бір ай өтіп кетті, екі ай өтіп кетті, үш ай өтіп кетті, не істейміз? Но бірақ енді түсініп кеп тұр дейді. Екіншісін алмаса жағдайының қиын болатын, ауырып қалатын, ертең жұмысқа шыға алмайтын, бәрін міне түсініп тұр дейді. Енді соған қарап ойлаймын, что көзқарасы өзгеріп жатыр. Халықтың обязательно міндетті түрде 2 рет вакцинациялануы тиіс. Яғни 2 рет вакцинацияласа, мына COVID-19-ды жеңуге жан жақтан, яғни күш қосамыз деген сөз.
сол кезде ғана вирустың да мутациялануы тоқтайды. Яғни жалпы ұжымдық иммунитет болғасын. И пандемиядан да шығудың жалғыз жолы осы. Екінші компонентін алмай жатқандар да кездесіп жатыр ма? Иә, екінші компонентін алмай жатқандар да кездесіп жатыр. Бірақ енді айтып отырмын ғой, осы бірінші неге байланысты, қыркүйекке байланысты, уже соңғы кезде, алғашқы кезде біз анализ талдау жасап отырамыз ғой, бірінші компонентінен кейін, 21 күннен кейін қанша пайызы алды деп, не сол кезде 84-86 пайызы алатын халықтың екіншін, а қазір уже 91-92 пайызда тұр. Сабира ханым, келіп сұхбат бергеніңізге алғысымыз шексіз, жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп жатыр, түйін сөзіңізге тоқталып өтсеңіз. Яғни бірінші кезекте, бірінші өзіңізді, одан кейін ең жақын ұлдарыңызды, қыздарыңызды әлі вакцина алмайтын, неге жасқа жетпеген, сосын қарт кісілерді, немесе басқа да түрлі аурулары бар не адамдарды сақтайық, не сол үшін вакцинация алайық. Біздің вакцинация алғанымызға, яғни 18 жастан жоғарғы кісілердің вакцинация алғанына байланысты, балалардың да ауырмауы не осыған тікелей байланысты. Енді 2 жылдан уақыттан астам уақыт бойы өздеріңіз алдыңғы шепте жұмыс деп қызмет атқарып келе жатсыздар, шаршамаңыздар. Ең бастысы елімізде, әлемде індет тоқтасын дейміз. Қымбатты телекөрермен, барынша карантин талаптарын сақтап, қоғамдық орынға сонымен қатар базарларға барған кезде міндетті түрде бетперде тағып антисептик қолдануды ұмытпағайсыздар. Індетті жеңудің бірден бір жолы екпе егу екендігін тағы да бір естеріңізге сала кетейік. Бізде бүгін қонақта болған Шымкент қаласының санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің эпидемиологиялық қадағалау бөлімінің басшысы Зәбира Есенқараева болды. Рахмет келгеніңізге. Бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп жатыр. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.